Достар, қайырлы күн! Nissan Maxima автокөлігі. Maximаның иммобилайзерін сөндіреміз. Себебі көлік 20 жыл болған көлік, бұған уже иммобилайзер қажет емес, ескі. Бұл тек уақыт ұстағаннан басқа пайдасы жоқ. Міне, security бізде жанып, жыпылықтап тұр. Қазір зажигание ашқанда мынау қызыл жанып қалады да, машина қызбай қалады. Осыны қазір иммобилайзерін сөндіретін боламыз. Иммобилайзер бізде, міне, мынау болады, мына нәрсе. Осыны тіпті түбінен алып тастаймыз. Қазір security жанып қалып тұр ғой. Имосын сөндірдім, имосын сөндірген болатынбыз. Зажигание. Security сөнді, иммобилайзер сөнді.